Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары, студияда Алмат Хамид, сурда дырмада Айгүлі Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріміз. Еңбегі ұмытылмайды. Марқұм журналист Бейсен Құранбекке парламент сөзі арнайы сыйлығы тағайындалды. Халық алғысы. Тәжді індетпен күресте белсенділік танытқан 9 жетісулыққа атаулы төсбелгі табысталды. Сарқан ауданындағы 45 нысанға жұмыспен қамтудың жол картасы аясында күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Коронавируспен күрескен азаматтарға елордада ескерткіш қоюымыз керек, деді ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мұндай шешімін ол бүгін елордада өткен «Біз біргеміз» онлайн форумында жария етті. Мемлекет басшысы індетпен шайқаста алдыңғы шепте жүрген азаматтарға шынайы ризашылығын білдірді. Корона індетпен күресте аса белсенділік танытқан 343 адам республика президенті тағайындаған халық алғысы медалімен марапатталды. Бұл аса жұқпалы дерт азаматтарымыздың денсаулығы мен өміріне қауіп төндіріп, халықтың әл-ауқатына нұқсан келтіруде. Ең алдымен осы кеселден қайтыс болған адамдардың туыстары мен жақындарына көңіл айтамын. Сондай-ақ вирус жұқтырғандардың тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін. Иә, жаһанды жұдырығында ұстап тұрған кеселдің нәубеті әлі айылын жияр емес. Әр адам өзі және туыс-туған үшін ғана емес, әлем үшін жауапты сәт. Жауапкершілік қарапайым тұрмыстық қағидаларды сақтаудан басталады. Бетперде тағып жүру, тазалық сақтау және әлеуметтік қашықтықты ұстану өте маңызды. Өйткені бұл сіздің және өзге адамдардың денсаулығы үшін аса қажет. Тағы да қайталап айтамын. Сақ жүрсең, сау жүресің. Сақтықта қорлық жоқ. Елімізде карантин кезінде 42633 медицина қызметкері, 52000-нан аса полиция өкілі, 10500 әскери қызметкер, 36000-нан аса волонтер халық денсаулығы үшін қызмет етті. Біз біргеміз акциясы аясында 2000-нан аса меценат 100 миллиард теңгеден астам қаржы жинап, мұқтаж жандарға көмек көрсетті. Осы орайда әр белсенді топтың еңбегі өлшеусіз. Әскери қызметкерлер, еріктілер, мемлекеттік қызметшілер, қайырымдылық ұйымдарының өкілдері, журналистер және басқа да белсенді азаматтарымыз зор құрметке лайық. Сіздердің арқаларыңызда коронавируспен күрестің күрделі кезеңдерін еңсеріп келеміз. Баршаңызды бейбіт күннің батырлары деуге болады. Біз өздеріңізді мақтан тұтамыз. Қажырлы еңбектеріңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Президент біліксіздік танытқан полиция өкілдерінің салғырттығы, медицина саласындағы қорғаныш киімдердің жоқтығы, препараттардың тапшылығы туралы хабардар. Бұл оқылықтарды дереу арада үкіметпен бірігіп шешеміз деп уәде берді. Ішкі істер органдарының барлық қызметкерлерінің кәсіби мерекелерімен, полиция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекеттік қызметшілердің және ақ халатты абзал жандардың төл мерекелері құтты болсын. Отан алдындағы сертке берік болғандарыңыз үшін баршаңызға алғыс айтамын. Бүгін кеселмен күресте белсенділік танытқан азаматтарға бірінші рет халық алғысы медалі табысталды. Жаңа мемлекеттік марапат жаңа батырларды тануға мүмкіндік бермек. Мұнымен қоса президент олардың ерліктеріне арнап ескерткіш қою туралы бастама көтерді. Осы індеттен құтылған соң елордамызда азаматтарымыздың ерлігіне арналған ескерткіш қоюымыз керек. Барша Қазақстан азаматтарына амандық, игілік тілеймін. Біз міндеті түрде жеңеміз. Себебі біз біргеміз. Мемлекет басшысы тек алғыс айтып қойған жоқ. Дәл қазір босаңсыйтын емес, бірігіп қарекет ететін кезең деп, ел жұртқа сенім білдіріп, жауапкершілік жүктеді. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, Нұр Сұлтан. Халықтың алғысынан артық марапат жоқ. Тұңғыш мемлекеттік наградан алған 343 қазақстандық қатарында 9 жетісулық азамат бар.
Ол қауіпке қарамастан адам жан үшін арпалысқан дәрігер, күн-түн демей тыныштықты күзеткен тәртіп сақшылары. Ерікті жастар мен оқиғаның бел ортасында жүріп, халыққа ақпарат жеткізген бақ өкілдері. Еңбек ерен бір топ азамат бүгін президент алдында марапатталды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев арнайы сыйлықты кеуделеріне тағып құрмет көрсетті. Олар 9-9-да түрлі сала тұтқасын ұстап келеді. Отан тағдырына бейже қарай алмайды. Елбасына күн туғанда ешбірі аянып қалмады. Бірі алғашқы жәрдемін, бірі азығын, бірі көмегін көпке ұсынды. Ендігісі қауіпсіздігін күзетіп, жанынан табыла білді. Төтенше жағдай кезінде Алматы облысында 8000-ден аса дәрігер қызметке жұмылдырылды. Күннің ыстығы суығына қарамай блок бекеттерде қызмет етті. Індеттің ілмегіне іліккендерді қатарға қосты. Ақхалаттылардың 4 айлық тынымсыз еңбегі ескерусіз қалмады. Алғашқы легі бүгін лайықты марапатын президент алдында алды. Онлайн байланысқа шыққан Қасым Жомарт Кемелұлының жүрек жарды алғысын тыңдап, мерейі тасығандардың бірі Талғарлық Қарлығаш Қасымбекова 20 жылға жуық медицина саласында еңбек етіп келеді. Қысылтаяңда қызмет көрсеткенін кәсіптік міндеті емес, азаматтық парызы санайды. Шенгеге қарамай, жамбырда да, күн ыстықта да, постарда тұрды біздің қызметкерлер, ауруханаларда істеді біздің қызметкерлер. Осындай пандемияны жұғамыз деп, бәр күшін сол жерге салды. Халық үшін, осы Қазақстан үшін, осындай бізді көтеріп, марапаттанға өтерезамыз, рахметімізді, алғысымызды білдіреміз. Төтенше жағдай шағында еріктілер де, тәртіп сақшылары да ерледі. Дәл халыққа қажет кезінде 2000-ден аса жас көмекке келді. Шын мұқтаждарға азық-түлік себеттерін таратты. Біз біргеміз бастамасымен 16000 отбасына жәрдемдесті, сауабын алды. Қоғамның тыныштығы мен қауіпсіздігін күзеткен сақшылар да саптан шықпады. 500-і блок бекеттерде тұрды. Тағы 1000-жарымы қызметке жұмылдырылды. 1000-ның арасынан Қайрат Әскерұлы мен Дәулет Ыдырысов халық алғысы марапатына лайық деп танылды. Жас кәсіпкер Дәурен Тәліпов, Әсем Нұртуған, Айнұр Айдарханқызының да кеудесінде осы медаль жарқырады. Жомарт жандар бүгінге дейін қайырымдылық акциясымен 1000-ден аса жетісулыққа көмек көрсеткен. Белгілі журналист Гүлнәр Жантасова да халық алғысын алғандар қатарында. Әріптесіміз Хабар 24 арнасының Алматы облысындағы меншікті тілшісі. Ақпарат айдынына жетісу арнасынан түлеп ұшқан тілшінің салада жүргеніне 20 жылдан асты. Телевидение был ұжымдық жұмыс. Мысалы, бір сюжет жасау үшін оператор, бейне инженер тағы басқа мамандар атсалысады. Сондықтан халық алғысы атты марапат ұжымның еселі еңбегінің нәтижесі. Қауіпті індеттен қаймықпай тер төккен түрлі сала мамандарының тізімі әлі де бар. Халық алғысы медалінің тағы бір тобы алдағы аптада марапатталмақ. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, жетісу арнасы, Талдықорған. Үкімет 2025 жылға дейін елдегі ішкі жалпы өнімдегі шығын және орта бизнес үлесін 35%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Бүгінге ол 38%. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте айтылды. Сондай-ақ жиында елдегі бизнес ахуалды жақсарту шаралары қаралды. Тіпті кәсіпкерлікті ілгерілету мақсатында 8 топтамадан тұратын арнайы заңнама қабылданып, бизнесті қолдау жөніндегі 43 қосымша іс жоспар әзірленген. Үкімет отырысында қаралған тағы бір мәселе өңірлердегі күзгі қысқы маусымға дайындық барысы. Қазақстан Республикасының энергетика министрі Нұрлан Ноғаевтың айтуынша, алдағы маусымға дайындық қызу. Республика бойынша 8 энергетикалық блок пен 59 қазандық 44 турбинаға жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Халықтың көмірмен жылыту орталықтарын және қазандықтарды отмен қажетті көлінде алдын ала қамтамасыз ету жұмыс ұйымдастыру керек. Көмір бағасы ерекше бақылау қажет. Отын әсіресе көмір бағасының негізгі өсуіне жол бермеу үшін шаралар қабылдаңыздар. Әкімдіктер, тұтынушылардың осы жылғы 1 наурызға дейін қалыптасқан коммуналдық қызметтер үшін дебиторлық бесшектерін азайту шараларын қабылдасын.
Үкімет башысының тапсырмасына сәйкес Алматы облысы әкімдігі де жауаптыларға тапсырма жүктеді. Аймақ әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Махатұлы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Бағлан Тәнекеновке жылыту маусымына жан-жақты қамдануды тапсырды. Көмір қоймаларын толықтырып, баға тұрақтылығын қамтамасыз етуді талап етті. Ерен еңбегі ұмытылмайды. Парламент сөзі арнайы сыйлығы биыл белгілі журналист Бейсен Құранбекке тағайындалды. Игі ұсыныс мәжіліс төрағасы Нұрлан Ниғматулин тарапынан жасалды. Мәжіліс спикері пікірінше өмірден ерте кетсе де отандық тележурналистика дамуына зор үлес қосты. Оның жоғарғы кәсіби шеберлігі кең ауқымда мойындауға лайықты. Айта кетелік, биыл үміткерлер жеті аталым бойынша өзара сынға түскен болатын. Бүгінге жеңімпаздар белгілі. Нұрлан Ниғматулин оларды кәсіби мерекелеріне орай құттықтау лебізін жолдады. Карантинге байланысты марапаттау рәсімі парламенттің күзгі сессиясы барысында өтеді. Жетісулық Ажар Қалиева жылдың үздік мемлекеттік қызметшісі атанды. Қапшағай қалалық білім бөлімінің бас маманы республикалық байқауда топ жарып, үздік шықты. 17 облыс қатысқан додада 50-ге жуық мемлекеттік қызметшілер арасынан білім мен біліктілігін танытып, бас бәйгені еленген. Жеңімпаз агенттіктің арнайы төс белгісін кеудесіне тақты. Жалпы абыройлы бұл қызметті Алматы облысында 7200-ге жуық адам атқарып келеді. Оның 31% жастар. Бүгінде жас мемлекеттік қызметшілерге салада өсуіне бар мүмкіншілік жасалған, дейді департамент басшысы Ләззат Бейсеқұлова. Ол сала мамандарын 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күніне орай онлайн режимінде құттықтады. Ел абыройын асқақтатып, Қазақстан халқының тұрмыс сапасы мен әл-ауқатының артуына үлес қосып жүрген мемлекеттік қызметшілерге жүрек жарды лебізін білдірді. Мемлекеттік қызметшілер мемлекет пен халықтың ортасында алтын көпір болып табылады. Олар өздерінің жұмыстарын, жаңағы этика нормаларын сақтап, кәсіби біліктілігін биік, жаңағы жоғары ұстап қызметін атқарып жатса, онда біз халықтың көңілінен шықтық деген сөз. Біздің департаменттің жалпы міндеті, ол қадағалаушық функциялар бар. Сондықтан осы Алматы облысындағы мемлекеттік қызметшілердің жұмысын мінсіз жасау үшін, мінсіз атқару үшін біз көптеген методикалық, консультациялық жұмыстар жасап жатамыз. Заң бұзылушылықтар мемлекеттік қызметшілер тарапынан болмау үшін соның алдын алуға тырысып жатамыз. Мысалы, 2016-2017 жылға қарағанда біздің Алматы облысының мемлекеттік қызметшілері үш есе заң бұзылушылықтарды азырақ жасау бойынша көрсеткіштер көрсетіліп отыр, мониторинг соны көрсетіп отыр. Сондықтан жұмысымызды ары қарай іске асырып жатырмыз. 23 маусым Қазақстан полициясы күні. Бұл мерекені қазақстандық тәртіп сақшылары 2007 жылдан бері тойлап келеді. Ал бүгін өңірімізде атаулы датаны 700-ге тарта полиция қызметкері атап өтуде. Қиындығы мен қатері мол саладағы қызметкерлер еңбегі әрдайым құрмет көшеметке лайық. Десе де олардың барлығының еңбегі ел алдында айтылып елене бермейді. Бүгін түсірілім тобы тәртіп сақшыларының бірімен сұхбаттасып, қызмет жолымен танысып қайтты. Бағлан Рымжанов полицейлер династиясында дүние келген. Әкесі Қанаш Рымжанов капитан шеніне дейін жеткен Қаратау ауданының құрметті азаматы. Атасы болса, осы саланың үздігі. Бағланның бауырлары да ішкі істер органдарында қызмет етіп, еңбегі сіңген азаматтар. Бала күннен бұл саланың қырсырын сіңіріп өсті. Мектепті тәмамдаған соң өзін экономика мамандығынан іздеп көріпті. Бірақ ата жолына деген құрметі басым тартып, 2009 жылы полиция формасын киет. Бірінші қызметім атқарған жер мұл Үштөбе қаласы. Сол жерде кезекшін көмекшісі қызмет атқардым. Одан 2012-де учаскелік инспектор қызметіне тағайындалдым. Оны 2015-ке дейін істеп. 2015-тен учаскелік инспектордан Талдықорғанды жол патруль полиция ротасына, жаңағы Талдықорған қаласының өзіне жұмысқа ауыстым. Содан оның 2018-ге дейін сол жерде істеп, 2018-де жаңағы табиғат қорғау инспекторына сентябрь айында ауысып келдім. Ерекше табиғатты жақсы көремін, табиғатты қорғаған жақсы көремін. Табиғат енді ол болашақ ұрпақтарымызға қалады ғой. Табиғатты қорғау бөлімі іргелі істер атқарып жатыр. Мәселен, өткен жылы бір бағланның өзі өңір аумағында қылмыстық құқық бұзушылықтың жеті жағдайын анықтады. Биыл Іле жағалауында үлкен қылмысты әшкереледі.
су айдынына заңсыз ауырғандарды ұстап 142 келі балық тәркіледі. Мамандығын мақтанышы санайды. Табанды еңбегі елеусіз қалып көрген жоқ. Облыстық полиция департаменті бөлім үздігі атандырды. Секси өлін арасы ыстық жерлер, күн ыстығы, суығы, қарамай сонда жерлерді жүреміз. Жаңа автокөлікпен жетіліп кетіп қалатын күндері болады. Сол жерде түнейтін күндері болады. Жұмысты келіп, біле отырып істегеннен кейін, әрине шыдайсын. Өз қызметімді орынша атқардым. Енді басшыларыма рахмет, осы көріп жұмысымды бағалап. Бағлан Қанашлы жұбайы Әлиямен Дастан Дарын атты қосыл тәрбиелеп отыр. Рымжановтар әулетімен полиция мамандығы егіз ұғымға айналып кеткендей, үйдің үлкені де әке ізімен жүріп погон тағуды армандайды екен. Бұл кісі күні-түні жұмыс істейді. Болады 2-3 апта командировкаға кетеді. Сонда енді балашағымен үйде отырып күтіп отырамыз. Қиыншылықтар бар әрине. Төзімен, сабырмен күтеміз. Жұмыста қатал болғанымен үйде басқа адам. Айта кетейік, облыс аумағында 700-ге тарта полиция қызметкері жұмыс істеп жатыр. Бүгінде мереке қарсаңында полиция департаменті 600-ден астам тәртіп сақшысын марапаттады. Сонымен қатар 44 ата-анаға алғыс хат табыстады. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Сарқан ауданда жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыруға бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінген. Бас аяғы 45 нысан күрделі және ағымды жөндеуден өтпек. Бағдарлама аясында 400-ден аса жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылған. Сарқан қаласында 24 көпқабатты тұрғын үй бар. Биыл соның 9-ның ауласын абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. 178 миллион теңге қарастырылыпты. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 26 жергілікті тұрғын жұмысқа тартылған. Құрылыс тамызда аяқталуы тиіс. Мұнда балалар ойын, спорт алаңдары, автотұрақ салынып, толығымен жарықтандырылады. Ең бастысы, қалада орталық жылу қазандығы қайта жаңармақ. 5 жыл бұрын салынған қазандыққа осы маусымда алғаш рет ағымды жөндеу жүргізіліп жатыр. Сарқан қаласында орналасқан барлық әкімшілік ғимараттай көп қабат тұрғын үйлерін бәрі сол орталық жылу қазандығы арқылы жылуын алуда. Ол нысандарында тапсыру мерзімі 30-шы шілде, 30-шы тамыз 2020 жылдың график бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Уақытын үлгеруге тырысамыз. Себебі ар жағында бізге оны сынап баптау жұмыстары да қарастырылған. Атаулы бағдарлама аясында Қарабөгет ауылдық округіндегі мәдениет үйде күрделі жөндеуден өтеді. Жаңа ғимарат 220 орынға арнап салынады. Бұрынғысының іргетасы осыдан 47 жыл бұрын қаланыпты. Ескіргені сонша бұрынғы керегелері қираған. Ауыл тұрғындары қуанып жүр. Көптен көкейде жүрген мәселе. Мердігерлер сапалы саламыз деп сендіріп отыр. Демонтажды жұмыстары 100%-ға бітті. Енді қазір сейсмоусиление дейді. Сейсмоусиление стенды, сейсмоусиление фундамента дейді. Сол жұмыстары атқарылып жатыр. Бірінші июньнен бастағанбыз. Бітіру мерзім уақыты 5 ай. Бірінші ноябрьде өткіземіз. Жұмыс жүрісі бәрі график бойынша. Жол картасы бойынша 29 адам жұмыс істеп жатыр. Жол картасының игілігін Екаш ауылы халқы да көргелі отыр. Округтегі ішкі жолдарға асфальт төсеу жұмыстары қауырт. Орталық екі көшеге қиыршық тас төсеп, тегістеп жатыр. Жобаға 170 миллион теңге жұмсалмақ. Қазіргі уақытта 3,5 шақырымы төселді. Бейсенбі күндері жаңағы орталық көшеге Аманжол көшесіне асфальт төселу басталады. Сонымен қатар Тополёк ауылында қиыршық тастар жөндеу жұмыстары басталады. Онда жасалатын жұмыс 4 шақырым. Жұмыспен қамту орталығынан округ бойынша 23 адам тартылған. Оның 21-і Екаш ауылында, 2-і Тополёк ауылында. Жалпы биыл сарғандықтар үшін жақсы жаңалық көп. Аудан бойынша 62 шақырым жолға орташа және ағымды жөндеу жүргізіледі. Бұл мақсатқа 655 миллион қазына қаржысы бағытталыпты. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Талдықорған тұрғындары мен саудагерлері санитарлық гигиеналық тазалықты сақтауға дағдыланып қалыпты. Қала орталығындағы сауда үйлеріне жүргізілген рейд осыны анық байқатты. Арнайы құрылған мониторинг тобы дезинфекциялық шаралардың уақытылы және талапқа сай орындалуына куә болды. Бүгінгі тексеру барысында ешқандай заң бұзушылық анықталмады. Дегенмен күнделікті жүргізілген тексеру нәтижесінде ағымдағы маусым айында талаптарды сақтамаған үшін 70-ден аса азаматқа ескерту жасалды.
Ертеңгісін сағат 6-та келеді, 7:30 үшін жуады. Потом кешкі 6-даға шын істейміз, 6-тан 8-ге шын дезобработка полностью тазаланады, дезинфекция полностью жасалынады. Іші жер пока таза жақсы. Бәрінде санкнижка бар. Жаңа санитарлық талаптарды сақталу бойынша, қаулыларды сақтау бойынша рейдтер жүріп тұрады. Бүгінгі күні Қарағаш сауда үйі, Әлдебек сауда үйлері соларға рейд жүргізілді. Күніне 10-30 объектіге дейін рейд жасалынады. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Келер күн қауышқанша аман сау болыңыздар.